Белгеді коронавирус эпидемиясы басталған басылған мені ел карантин режимінен біртіндеп шығатын болады алайда туризм саласындағы шағын және орта бизнестің жұмысы әзірге жанданбайтын көрінеді қазір аймақта кафе мирамхана мен қонақ үйлердің тыныс тұралап тұр жалпы туризм секторынан түскен кіріс белге экономикасына оң ықпалын тигізетіні анық мысалы шағын ғана қаласына орта есеппен 8 миллион шетел азаматы келеді бұл ел қазынасына түсетін шамамен 750 миллион евро табыс кәсіпкерлер ел карантиннен шыққаннан кейін дағдарыстан шығу үшін аймақтағы ішкі туризм саласына көңіл бөлмек 2016 жылдың 22-ші наурызында Брюссел мен завентем қаласындағы терактан кейін туризм саласы тұралып қалған оның өзінде де көрсеткіш нөлге дейін түскен жоқ яғни туристердің келуі бұрынғыдай болмаса да мүлдем тоқтаған емес 2018-2019 жылдары жұмысымыз өз қалпына келді ал қазір елде бірде бір турист жоқ коронавирус брюссельдегі қоғамдық тамақтаны орындарын орасан зор шығына келді. бұл салаға көмек көрсететін тиісті шаралардың қабылдануын сұрап отырмыз карантин кезінде ғана емес одан кейін шамамен 18 ай бойы қаржылай демеу керек Вакцины дайын болғанша халық сыртқа шықпайтын шығар айта кетейік бельгия карантин режимінен мамырдың үшінен баса бірнеше кезеңмен шығатын болады бастапқыда мектептер мен кейбір азық түлік емес дүкендер ашылады оның өзінде барлық санитарлық талаптары орындалып әлеуметтік арақашықтық сақталу керек кейін ірі сауда орталықтарымен кафе мерамхана және қонақ үйлер ашылатын болады